Құрметті көрермен, біздің арнамызға енді ғана қосылған көрерменге тағы да қайырлы таң дейміз. Біздің қонақжай студиямызға қонақтарымыз келіп жайғасты. Бүгін бізде жалпы медаль жауған күн болды. Мінекей кубоктар тұр. Бүгінгі біздің студиямыздағы қонақтарды таныстырып өтсек, Маңғыстау облысы Жаңаөзен қаласында өткен Қазақстанның тұңғыш рет өткізілген дәстүрлі садақ атудан чемпиондар мен жүлдегерлер. Таныстырып өтейік, Мақсат Әбдікерімов бірінші орын иегері ересектер арасында. Одан кейін Ерлан Сәрсен. Бұл кісі де бірінші орын иегері ересектер арасында. Сонымен бірге біздің балалар, чемпион балалар Мухаммедали Абдуали 20 метр қашықтықта үшінші орын иеленген. Және Амир Абдуалиев екінші орын иеленген 15 метр қашықтықта. Ассалауму алейкум, біздің бағдарламамызға қош келдіңіздер. Студиямызға таңғы көңіл күйлеріңіз қалай? Қайырлы таң. Көңіл күй жақсы. Керемет. Қуанышымыз әлі сейілген жоқ. Сол, шағырып қапыстар, рахмет айтамыз үлкен. Бәрекен, балалар көңіл күйлерім? Керемет. Керемет. Жігіттер, жастары нешеде? Мен ондам. Онда? Он үште. Иә, біздің студиямызда, біздің үстелімізде міне көріп тұрсыздар қандай біздің садақтар. Енді осы садақ ату спортымен қанша жастарынан айналысады бұл балалар? Мен өзім 9 жасымнан. 9 жастан бастап. Қалай үйрендіңіз? Чемпион бол, жүлдегер бол. Сіздер өздеріңіз қашаннан айналысасыздар осы спорт түрімен? Енді дәл өзіме келетін болсам, мен көп болмады бастағанымызда. Бірақ өте құлшыныс үлкен болды. Осыны жақсылап меңгеріп алу бір алда қойған бір үлкен бір мақсат болды. Соның бір себептерімен енді нәтиже тез көрсеттік, Аллаға шүкір. Жақсы. Ерлан мырза, өзіңіз Шымкент қаласындағы садақ атудан әуесқой клуб президентінің орынбасары екенсіз, иә? Жалпы садақ ату спорты туралы Шымкент қаласында қызығушылық көп пе оған? Балалардың арасында, ересектердің арасында? Бізде қазір қызығушылық жаймен келе жатыр, бірақ енді мынау чемпионаттың себебімен бір енді қатты үлкеюі мүмкін жаңа сұраныс. Жаңа балдар арасында даже ересек арасында да мысалы ұтыстар болып жатыр. Бір еленіп жатқанын адамдар уже түсініп, қатты көңіл бөлетін сияқты енді. Сол нәрсені күтеміз. Біздің Шымкент қаласында балалар көп па? Қатысып жатқан қазір бұл балалардан өзге? Өзге балдар көп, өте көп. Бізде қаламызда өтіп жүрген кішігірім жарыстар болады. Енді айтарлықтай, иә. Жақсы. Енді Мухаммедали мен Амирді сөзге тартсақ. Жалпы көңіл күйлерің жеңістен кейін, жеңіспен оралғаннан кейін қалай болды ол жақта? Жаңаөзен, батыс аймақта, Жаңаөзенде осы жарыс. Жарыс өте керемет өтті. Жоғары деңгейде өтті. Жарысты өткізген адамдарға алла разы. Қай жақтың балалар мықты қарсылық танытқан? Қай жақтың балалар бірінші орын алды? Астана. Астананың балалар. Алматы солар ғой. Алматы. Өздерің болашақта енді армандарың? Мақты мерген болып, жақсы садақ атып бер. Енді сіз айтып өтіңізші жарыс туралы. Жарыс өте жоғары деңгейде. Күткеннен де жоғары болды. Қанша аймақтан қатысты? Бүкіл Қазақстаннан қатысты ма ол жақта? Басқа елдерден де болды ма? Бірнеше облыс қана қатыса алмай қалды. Былай барлығы бардық. Қарсыластарыңыз кімдер болды? Басымдық танытқан? Басым Атырау облысы. Атырау облысы мен қарсылас болдыңыздар ғой деп. Астана қаласы. Одан кейін Алматы. Осы үшеуі өте мықты дайын. Бізде Шымкентте өте қатты дамыған ол кісілер. Енді дамып келе жатыр, дәл осы. Бізде бір жыл айналасында болды. Жарыстарды кішігірім ұйымдастырып. Енді басталып келе жатыр екен ғой дейсіз. Жақсы. Енді біздің үстеліміздің үстіндегі садақтардың түріне келсек. Бұл садақтар тоқталып өтсеңіздер, айтып өтсеңіздер. Тоқталып өтсеңдер болады. Айырмашылығы бар ма бұлардың бір-бірінен? Салмағына байланысты ма? Қалай? Қандай материалдардан жасалады бұның барлығы? Мынау енді бірінші садағымызға келсек, бұл садақ өзіміздің қолдан жасалған садақтар. Енді дайын материалдардан құрастырылып жасалған. Сапа жағы өзімізге қатты ұнайды. Өйткені біраз нәрседен өткен, суығына да, ыстығына да шыдаған садақтар осылар негізі.
Bırak bunu yine satıp alıp onda bolup jatkan jok hali. Yine özümüz dayındıkta mesela. Bırak soğun karanmasından osu sadak ben buna bağırımız şempion bolup keldi. Bırak alasa. Balaların sadakı bölük bol ama elde onlar da osu sadakta oldana bire mi? Çok işine var. Sol, birevine karasan salmaqtara ağır eken. Ya. Birevler baskaşa. Mesela janağı birinci aytkan sadakımız ol ересектердин тартатын садагы ол жана тартылыш күчү өтө жогору, ол балдар тарта алмайт. Ал мынау түрк садагы сол Түркиядан келген мына кескин деген фирманын садагы. Бул энди тартылыш күчү сал жеңилдеу, аналар мисалы 60-65 болатын болсо, аналарыбыз 40 балдарга өзүнө колуна күчүнө сайкес. Solay sadak негиз бөлүнүп кете береди. Ал оқтарында кандай айырмашылыктар болот? Оқтар, бул оқтарыбыз бизде агач оқтарыбыз. Бул агач оқтар бул да бизде колдон чыгып жатыр. Өзүбүздөгү баурлар жасап жатыр. Жана Кул Мырзаев, Жанбек баурубуз колдон жасап чыгып жатыр мына оқтарды. Бул оқтарда бираз жарыстарды көрүп тастаган. Бул агаш ок. Бул агаш кадимге жарыстар катысатын бурун атабабыз ошо агаш огу менен колдонган жауга да каршы жагы күндөлүктө жагы аңаулоо. Демек бул кадимге шынайы окко э? Бул шынайы окко. Бирок мына уштары азыр бизде спортко арналган уштар болуп келет, жарыстарга арналган. Ал бурунгулар энди алар ондай қазір қолданыста жоқ өткен бізде. Демек, бұл қауіпсіз ба? Енді қауіпсіз деп айтуға болмайды. Қауіпсіз деп айтуға болмайды. Барынша барынша сақтықты жаңа қолға алып, абайлап ату керек. Бұл да жалпы енді бұл оқтар туралы айтып отырмыз, иә? Ол жақта садақат спортында қалай ұзақ қашықтыққа жеткізу ме, әлде бір дәлдеу болды ма? Ол жерде енді өзіміздің басымыздан өткен ең ұзақ қашықтық 70 метр болды. 70 метрдің өзі енді қазір бізге оңай емес. Бірақ айтылады, естейміз, атауымыз 150-200 метрден атқан деп естейміз. Одан да ұзақ шақырымдарға атқан деген бар. Бірақ енді қазір бізде осы нәрсеге жеткеніміз, енді бұдан ары мергендік деген негізі ол шегі жоқ нәрсе. Мысалы 70 метрді бағындырған адам ол одан ары дамығысы келеді, ол 100-ге барады мысалы. 100-ді бағындырды ма, ол 150-ге кетеді. Бұның шегі жоқ бұл жерде. Жеттім мынандай неге деп бір несі жоқ. Жақсы. Нысанан да кішірейтіп, қиындатып, әр түрлі ортасына тегізу, дәлдеп тегізу дұрыс айтасыз. Жалпы енді Мұхаммед Али мен Амирден жалпы қалай ұсталады, қалай ұстайды? Осыны көрсетсеңіздер қазір. Ақбай тек қана қалай ату керек екенін көрсетіңіз. Кімдік, иә? Мына садақты, оқты садақты ошағына қойып, сосын мына бас бармақ. Ұстауда ережелер бар шығар. Иә, иә. Екі түрі бар ғой. Мына бас бармақпен саусақ бас бармақпен тартып жіпті. Мына саусақпен оқты садақ қарай тақап, тартып жібереді. Иә, тартып жібереді. Жақсы. Ересектерде дәл солай ма? Жалпы мен не сіздерге толық айтып кете салайын. Негізі садақ атудың екі түрі бар. Жаңағы европалық дейді. Европалықта мына үш саусақпен атады. Үш саусақпен атады. Бірақ бұл тек қана жерде атады. Европалықтар аттың үстінде ата алмайды. Ал енді біздің түркі стилімізде бұл жерде атауымыз жерде де атқан. Қараңыздар. Мына жерде мына үш саусақпен атқан кезде мына оқ секіріп кете береді. Бұл оқ ешқандай саусақ ұстап тұрған жоқ бұны. Ал енді мына саусақпен ататын болсақ, біз түркі стилінде бұл жерде мына сұқ саусақ оқты ұстап тұрғаннан кейін бұл оқ еш жаққа кетпейді. Еш жаққа кетпейді, бұл аттың үстіне шауып келе жатып та атуға болады. Сол үшін бұл енді бүкіл әлем мойындайды. Бұл атыс ең керемет жаңағы. Ең тиімді, қолайлы деп есептейді бұл нәрсені. Бұл өйткені аттың үстіне де жерге де атуға болады.
Жақсы. Енді бізге берген уақытта өз мәресіне жақындап қалған екен, алдағы жоспарларыңызды сұрап, сонымен бір-бір ауыздан тілектеріңізді тілеп, сонымен сұхбатымызды да бағдарламамызды аяқтасақ. Енді не дейміз, алдыңғы алға қойған мақсатымыз өте жоғары, енді көп нәрсеге жету керек, істейтін жұмыстар көп. Енді бізге осы бар мақсатымыз, үмітіміз жаңағы үкіметтен қолдау болса дейміз бізге. Өйткені біз кешегі өткен жарыстарға барлық жерге барып келгеніміз өзіміздің қаражатымыз. Ешкімге қарамастан өзіміздің жаңағы патриоттық немізбен, жаңағы жанашырлығымызбен қызығып кеттік. Енді осы жағынан басқа қалаларда бір көмектер болған шығар деп ойлаймыз, өйткені дайындықтар өте жоғары. Жақсы. Балаларын таңғы тілек. Көріп отқан ата-аналарыңызға, достары, туыстары, класы бәріне сыныптастар сәлем жолдасаңыздар болады. Сәлем жолдасаңыздар болады. Енді... Қол болжырмай, айта беріңіздер. Мына жігіттен сұрайықшы. Енді ауырмаңыз, ата-аналарыңызға тілектеріңіз айта беріңіз. Тілегіңді айта беріңіз. Қанға жармақ, тілектерін айта беріңіз болады. Енді болашақтан мерген болып жүре берек, ата-анамызды қуантып жүре берек. Жақсы, рахмет. Енді сіз айтып өтсеңіз? Қазақстанды шамамыз жеткенше орнымызды көрсеттік қой, енді шетелден де орын алып, көктуымызды желбіретіп, одан да елге қызметімізді дамытсақ деген ол. Және бүкіл қазақ болып соған үлес қойсақ. Жақсы. Бізде сіздерге сонда жеңіс тілейміз. Үлкен шыңдардан көріне беріңіздер. Қазақстанның атын әлемге танытып, осы спорт түрімен дамыта беріңіздер. Жақсы, рахмет. Уақыт бөліп келгендеріңізге үлкен алғыс білдіреміз. Отбасыларыңыз, дендеріңіз сау болсын, аман болыңыздар. Құрметті көрермен, осымен бізге берілген уақыт өз мәресіне жақындап қалды. Біз сіздермен қоштаспаймыз, келесі эфирге дейін аман сау болыңыздар дегіміз келеді. Алдағы уақытта әр дүйсенбі жұма күндері таңғы сағат 8:00 мен 9:30 аралығында оңтүстік телеарнасы қосулы болсын. Біз сіздердің таңғы көңіл күйлеріңіздің көтеріңкі болу үшін әр таң сайын қызметтеміз. Таң нұрлы болсын, бізбен бірге болыңыздар. Оңтүстік арнасы әр шаңырақтың төрінде қосулы болсын, аман сау болыңыздар.